Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Даму KZ арнасы. Сіздерге бүгін шапалақ әдісімен таныстыратын боламын. Бұл әдісті әртүрлі тақырыпта қолдансаңыздар болады. Мен оқушыларға септіктерге байланысты қолдандым. Бұл жерде оқушыларға әр септіктің сұрақтары қойылады. Кімде қай септіктің сұрағы қойылса, сол оқушы бірден сұрақ берілген дөңгелекшелердің үстінен шапалақпен ұрады. Бұл әдісті ашық сабақтарда, әртүрлі сабақтың кезеңдерінде және де үй тапсырмасын сұрау кезінде қолдансаңыздар болады. Оқушылардың танымдық қызығушылығын арттыратын және де шапшаңдыққа баулитын әдістің бірі. Бұл ойынды жасау үшін сіздерге глянц қағазы, ламинат пленкасы, одан кейін липучка қажет болады. Бұл ойын оқушыларға өте қатты ұнайды және де оқушылар өздерінің көзбен көру арқылы, қойылған сұрақтарға жауап беру арқылы естерінде көбірек қалатын болады. Осы ойын сіздерге ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.